Алтайдың ұшар басынан етекке қарай жарыса ағатын жеті өзенді байырғы жұрт жеті қаба деп әспеттейді. Жеті қаба ентігіп ертіске құяды. Жеті қаба жеті өзенім, жеті өрім, жеті атамнан жайылап өскен мекенім деп жырлаған Талапбек Тынысбекұлы 1982 жылы 17 қазанда Қабаның ертіске құяр сағасында өзінің ата қонысы Қайыңды мекен Қажақыман қыстағында дүние есігін ашқан. Әкесі жарықтық Тынысбек Жұмәсілұлы жердің жайын, төрт түліктің күйін білген, шежірек еуде ат үстінің әулесіндей адам болған. Бала күнінен құймағұлақ Қағылез Талапбек атасы Жұмасілден тараған 9 ұлдың шаңырағының ортасында атасының баласы атанып ерке бұла боп өсті. Атасы Жұмасіл домбырашы, сөзге ұста, ұрт тілді, мысқалшыл, көненің әңгімесін көп білетін көсем адам болған. Талапбектің балалық шағы мен ат жалын тартып мінгенге дейінгі бар уақыты сол қазыналы қарт Жұмасілдің қасында кестелі сөзге үйір, келелі әңгімеге құмар болып өсті. Шығармашылық жолда шығандай шапқан Талапбек Тынысбекұлы қазақтың көрнекті қаламгерлері Тұманбай Молдағалиев, Серік Қирабаев, Мекемтас Мырзахметов, Мұхтар Мағауин, Сейіт Қасқабасов, Жәркен Бөдеш, мемлекет және қоғам қайраткерлері Жанәбіл Смағұлұлы, Қасен Оралтай қатарлы қайталанбас тұлғалармен сұхбаттас болып, батасын алды. Солардың өнегелі сөзінен үлгі алып бой түзейді. Ақындығынан бұрын Талапбектің осы зиялығын көрдім. Мысалы, Жүсіпбектің, Мағжанның жас кезіндегі бейнелер осы Талапбек сияқты болған шығар деп ойлаймын. Себебі адам отырысы, басқалармен қарым-қатынасы, қозғалысын өзінен қазақтың бір әдемі мәдениеттілігі көрінеді. Әлихан Ахметтер Кенесары туралы не жазды? Оспан Батырды айтамыз, неге сондай сұмдыққа ұшырады бұлар деп. Сол кезде осындай әңгімелерден біреуінен кейін, 1-2 аптадан кейін Талапбек келіп, біз білесіздер ме, мен бас деген поэма жаздым деді. Бүкіл біздің ата-бабаларымыздың аттары аталмай, бассыз көмілген Кенесары бастаған қазақтың тарихи тұлғаларын жоқтап, және жоқтағанда еңіремей, біз үшін кеткен, есесін біз қайтаруымыз керек деген үлкен жігерлік, бүгінгі заманның жас алаш өкілі ретінде баға берген бәріміздің атымыздан. Олар жақтап қана қоймай, біз осы бізге аманат деп айтқан сөздерінің толғаудағы басқа поэмасындағы біз сияқты ғалымдарды өзіне мойындатқан ақын ретінде Талапбек 2010 жылдан бастап ақындық сөзін білемін. Күні бүгін мен жақында шыққан жаңа өлең жинағын көрдім, сөзді орында қолдана біледі. Және Талапбектің шынайы ақындығы басқалардан ерекшелігі көбіне берілмеген бұл заманның шын сөзін айта білуінде. Және оны өз жүрегінен өткізіп жазады ғой. Біреулер бір премия алу үшін жазады, бірдемеге қатысу үшін жазады кітапты. Талапбектің бойына, көзіне қарасаңыз, бүгін тіршілік бар мойында. Бала шағасын асырау керек қой, тіршілікпен жүреді. Бүгінгі біздің замандасыз, бірақ жүрегінде, көзінде бабалардың мұңы тұрады. Мен өзім Алтайда бірнеше рет болған адаммын. Аны Буыршынды, Үлінгірді, Шіңгілді, Алтай қаласын, Зуқа Батырдың басын көргем, басын ілген топырақты көргем, Ақыт қажының басында Құран оқығам. Осындай бір жаңағы Ағажай Алтай дейтін Алтайдың Қанас көлін көргем, сондағы ел жұрттың тыныс тіршілігін көргем. Енді мен сол дүниенің бәрін Талапбек бауырымның жырларынан көрем. 4 бөлінген тұранымның тұрағы аспан жақта, Алтай жақта аспан жылап тұрады деп басталатын Алтай мұңы деген өлеңі бар. Шынында анау аспан сол бұл үлкен сағыныштан, үлкен бір адамгершіліктен туған жыр деп ойлаймын. Енді қазір Талапбектерде кешегі Мағжанның, Сәкеннің, Ілиястардың жасына келді. 40-тың ортасына енген азамат енді қазір елдің сөзін айтатын, елдің жүгін көтеретін уақытта сол жақсы ініме үлкен құрметпен бүгінгі өткелі жатқан шығармашылық кесіне сәттілік тілеймін. Осы біздің көптеген жігіттер айтып жатады кейде. Осы Қытайдан келген қазақта екінің бір ақын деп. Ол әрине
заңдылық. Бұрын күллі қазақ сондай болған. Кейіннен рух төлежіп, әлсіреп, кірлеп, содан кейін барып біз сол жаңағы бейши жұпардан айырылып қалдық. Ал енді бүгінгі Талапбек поэзиясын қарасаңда, сонау керуен бойындағы күш керуендерді елестететін бағзы сарындар баурап тұрады бұның жырларында. Талапбектің жырлары біздің неше ғасырлап сол киемен, ғарыши киеменен, бейши қасиетпенен көшіп өткен көшпелі дәуреніміздің бір жұртындағы ұзанның жоқтауы сияқты болып елестейді, маған естіледі. Талапбек көкірегін, жүрегін қаламсабымен қарнап, бармағын шайнап отырып жазатын ақын меніңше. Ол бармақ осыдан 70 жылдың үстінде анау тең емес дұшпанмен шайқаста бармағын шайнап кеткен Оспан Батырдың бармағы болуы мүмкін. Оның да басқа небір есіл ерлердің бармағы болуы мүмкін. Іште өлген арманы болуы мүмкін. Енді мен өзім Талапбектің болашағына ешқандай күмәнданбаймын. Оның өрісінің ұзақтығына, өресінің кеңдігіне күмәнім жоқ. Талабың тассын, Талапбек. Құдай тағала ешкім шылбырыңнан, шалғайыңнан алмасын, шылбырыңнан шалмасын. Өмірің ұзақ, заманың ұжмақ болсын. Талапбек Тынысбекұлы өлеңі мен өмірі біте қайнасқан ақын. Кәдуілгі қарапайым қазақы өлеңдері мен өмірлік ұстаным, азаматтық принциптерінің арасында ұлғаусар айырмашылық жоқ. Сөз бен істің арасы жер мен көктей алыстап бара жатқан заманда бұл көп ақында бола бермейтін опалы қасиет. Алтай адамы дегеніміз бұл байырғы күй секілді, байырғы архаикалық күйдің бір сарыны секілді. Сол сарында ұдайы кісілікті, ұдайы азаттықты, ұдайы күрескерлікті бір есіңе салып тұратын бір табиғат бар, немесе бір сарын бар, сонда бір жағдай бар. Міне Талапбектің өлеңдері де осындай сарыннан қуат алған, осындай тектен қуат алған, осындай тағаннан негіз алған өлеңдер деп есептеймін. Қазақстаным, жұмақ мекенім, күрсінсең көзді бұлақ етемін. Немесе жеріңнің иісін жел жеткізетін, сағыныш дертін меңдеткізетін, күңіренемін, күйгемемін, күн болар ма екен сен деткізетін дейді. Адамдағы ынтызарлықты, сағынышты бұдан артық қалай жеріне жеткізіп жырлауға болады? Талапбек Тынысбекұлының арғатасы Абылайхан заманындағы айтулы батырлардың бірі, дипломат қолбасшы Қожаберген Батыр Жәнібекұлы. Талапбек кәсіпкер меценат Мерей Сіләмұлының жол көрсетуімен атасы туралы тарихи мұраларды жинақтап, Цин патшалығы сыйлаған шапанын табуға, Батырдың мәңгілік мекені Абай облысы Ақсуат елді мекеніндегі зиратының табылуына, күйші Аршын Кәсімбайұлының Қожаберген Батыр жорығы күйінің шығуына тікелей ықпал етті. Әрі Батыр атасының өмірінен жазылған ғылыми әдеби мақалаларды құрастырып, кәсіпкер Берқасен Мұқадылұлының демеушілігімен Ақтаулы Қожаберген Батыр атты кітапты құрастырып шығарды. Бұның әлі қайда бергеннен берері көп. Бұл қазіргі енді алда енді қаншама белестер бар бұны күтіп тұрған. Қазіргімен біз айта алмаймыз бұның шыққан шыңы деп. Бұның шыңы әлі алда. Сондықтан табыс тілейміз, деніне саулық тілейміз. Ел жұртына арттағы, осындағы ел жұртына амандық саулық тілейміз халқына. Талапбектің енді шығармашылығына қарағанда мен азаматтық болмысына тоқталғым келеді. Ол бір мезгіл мына халық мұраларын жинағысы келіп, қазақтағы бар өнерді бір тұтас қазақтікі қылып көрсеткісі келіп, Қара Жорға деген бұлар бір ұйым құрған. Сол арқылы қаншама концерт қойды.
ол концертпенен ол шетелден келген, әсіресе Қытайдан келген біраз талантты азаматтарды сахнаға шығарды, олардың елге танылуына септігі тиді. Оның сыртында отандастар қорымен, дүниежүзі қазақтар қауымдастығымен қаншама шаралар ұйымдастырды. Менің білуімде ол тіпті Ержанбек атындағы футбол клубын құрды бұлар бір мезгіл. Соның жүргізушісі болып, ұйымдастырушысы болып, шетелдегі қазақтардың осы қазақ топырағына келіп көруіне, танысуына, қазақта жалғыз отан бар екендігіне, соған ойларының оянуына, санасына үлкен әсер жасаған азамат деп білемін. Қазір енді біздің зерделі ақыл-ой дамыту орталығында біздің баспа бөліміне жауапты. Ол жақтан да енді еңбегі тәкеңнің үлкен деп айта аламыз. Зерделіні жүрегімен жақсы көрген, маңайындағы Талапбек қалай түсінсе, дос-жарандар да сондай зерделіні бір үлкен түсінуге Талапбектің келгенінің өзі бір өз ортасындағы жаңа зерделіні тану үшін де бір үлкен серпіліс болды деп айта аламыз. Ақын Талапбек Тынысбекұлының бүгінгі шығармашылық кешінде Керғұлан атты жаңа жыр кітабы мен Жезбүйдалы жылдар атты танымдық мақалалар жинағы оқырманға жол алғалы отыр. Жезбүйдалы жылдардың жалынында жазылған жырлардың қанаты талмасын.